Ал армысың, асылым, фильтр емес, боянып алдым деп па? Қалайсыздар? Алдағы аптаға қандай болжам келе жатыр бізге? Ха-ха, бірдеме аяқталады екен. Бір көптен аяқталмай жатқан, аяқталуға сәл қалып, қайтып кетіп жатқан нәрселер аяқталады екен. Ары қарай содан кейін жаңа бастау, жаңа табыс, жаңа, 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 бәрі жаңадан болады. Иә, керемет саяхат, керемет бастаулар. Ох, бақ шіркін, керемет бастаулар. Аруақтар қолдап қорғап жүр екен. Күшті. Нағашы жоқ. Ағаштың жақсы, домбыраның жақсы ағашыдан, жігіттің жақсы нағашыдан деп. Ары қарай енді жолды өзіңіз таңдайсыз. Оңға, солға. Иә, бәрін тазалайсыздар. Оп, бәрін тазалау кетті. Айтып отырмын ғой, бір үлкен бастамалар бәрі кетті. Ұшып жатыр. Мына жақта аруақтардың, әулеттің даңқы артады. Махаббат іздеп жүргендер, махаббат тілеп жүргендер Құдайдан жолықтырасыздар. Құдай қаласа. Енді өсекшілерсіз мүмкін емес қой. Өсекшілер ол әрдайым өсектей береді. Әрдайым олар болады. Оларсыз өмір қызық емес. Өйстіп былқ, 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 былқ етіп жүреді. Бұрқылдап жүре берсін. Өздеріне жақсы болса. Ал біз сіз алға қойған мақсаттарымызды іске асыруға ұмтылып жүрген адамдар ары қарай да ұмтылады. Арман мұраттарыңыз бір, айтып отырмын ғой, бір шешілмей жатқан жолдар шешіледі, бара алмай жатқандар барылады. Үйлі боласыздар, үй армандап жүргендер. Жер алып үй салыңыздар, өздеріңіздің шаңырақтарыңыз биік болсын. Болмаса отбасыларыңызда, иә, баршылық, тоқшылық келеді. Тух, не деген керемет бал. Мынандай жаманшылықтың бәрі артта қалсын. Достарыңыз көп, дұшпандарыңыз жоқ болсын. Ер азаматтарыңыз қасыңызда демеуші, қамқоршы болып жүре берсін.